Ерден Астанада отандастар форумы өтет. Оған қасу үшін қиыр-қиырдан 200-ге жуық қандасымыз келді. Бүгін олар ұлттық өнер мен спорттық ойындарды тамашалат, ата жұртқа аңсарауып келген бауырлармен Сүндет Оралбек тілдесті. Ата мекенге келген қандастарымыздың барлығы жетістікке жеткен кәсіби мамандар. Олардың ішінде дәрігерлер, ғылым мен білім, өнер және мәдениет майталмандары, бизнес пен медиа өкілдері, саясат, шетелдегі қазақ ұйымдарының басшылары бар. Тіпті Қазақстанға бірінші рет ат басын бұрып, ата жұртты көргендерді кездестірдік. Әрқайсысы ертеңгі форумға тыңғылықты дайындықпен келген, тың бастамалар мен ұсыныстарын айтпақ. Бүкіл әріптестердің kazageli.org деген бір веб порталында бірігіп бірге журнал шығарып, үкіметтік емес, азаматтық бір жиналыс болама деп ұсыныстарымыз бар. Ертең соларды форумда айтамыз. Сонымен қатар болашақта бірге қалай латин алфавиті қолданамыз, соңда қалай дайындаймыз деп соны ойлап отырмыз біз. Қандастар тоғыз құмалақ, асық ату, садақ ату, қыз қуу секілді ұлттық ойындарымызды тамашалады. Оларға көнеден келе жатқан спорт түрлерінің ережесі түсіндірілді. Ұйымдастырушылар мұның барлығы отандастарымыздың ұлттық құндылықтарымызбен жақын танысу үшін өте маңызды дейді. 2012 жылы Лондон олимпиадасына біздер осы қандастарымыз арқылы осы қазақтардың Еуропадағы құрылтай арқылы солардың күнтізбесіне кіргізіп, біздің олимпиада ойындарын спортшыларын қолдауға соларды біз соған шақырған болатынбыз. Келесі жылы осы көшпендер ойынына шақырып, басқа да туристерді шақыруға мүмкіндік бар. Осылар арқылы таныстырсақ, олар ары қарай тағы да өздерінің ойларын ары қарай жеткізеді деген ойдамыз. Отандастар форумы алғаш рет 2019 жылы өткен. Бірінші басқосуда 100-ге жуық делегат келсе, биыл екі есе көбейген. Қонақтардың арасында бұрын елден көшіп кеткен басқа ұлт өкілдері де бар. Форум аясында отандастарға қатысты мәселелер көтерілмек. Сессиялардың ең басты ерекшелігі біз жалпы шетелдегі қазақтардың отандастарымыздың негізгі проблемаларын жақсы білеміз. Сол мәселелердің шешу жолдарын талқылаймыз. Және Қазақстандағы тіл мәселесіне байланысты, мәдениет, өнер, тарихқа байланысты, заманауи медиаға байланысты Қазақстандағы жаңалықтармен, жаңа тың жобалармен және оны шетелде қазақтар ұйымдары қалай қолдануға болады. Осы мәселелерді пікір алсамыз, тәжірибе бөлсеміз. Биылғы отырыс 4 сессиядан тұрады. Әр кезеңнің өз ерекшелігі бар. Барлығы да бір атаның баласын етене жақын болуға бағытталады. Сүндет Оралбек, Бағлан Жанғозин, Астана Таймс.